Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгірсек. Аймағымызда нарық бағасын тұрақтандыруға байланысты жоспар жасалған. Жана жоспар облыс әкімдігіндегі аппарат жиында талқыланды. Елбасы нақтылап берген 5 бірдей әлеуметтік бастаманы жер-жерде талқылау мен талдау жалғасып жатыр. Евгений Арсанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде облыстық мәслихаттың депутаты Бекзат Алтынбеков студенттерімен кездесіп, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Жезқазған қаласының тұрғыны жалған ақша жасаумен айналысқан облыстық ішкі істер басқармасының ұйымдасқан қылмысқа қарсы тобы жедел іздестіру барысында күдіктіні ұстады. Аймағымызда нарық бағасын тұрақтандыруға байланысты жоспар жасалған. Жоба аясында экономикалық және бюджеттік жоспарлау басқармасы, қаржы басқармасы және кәсіпкерлер палатасы жұмыс атқарды. Жаңа жоспар облыс әкімдігіндегі аппарат жиында талқыланды. Облыс әкімнің тапсырмасымен бірнеше айға тауар құнын тұрақтандыру бойынша жоспар жасалған. Сарапшылар нарық бағасын өнім өндірушілер мен тұтынушылар арасындағы тепе-теңдік сақтау бойынша зерттеу жұмыстарын жүргізді. Сонымен қатар қызмет үлгісі мен әлеуметтік тауар құнының артуы және тұтынушылар жиі алатын несиенің пайыздық өсімін де бақылаған. Мамандар бәрін есептеп, бағаның өсуіне қандай шаралардың ықпал жасайтынын анықтады. Тауарлар мен қызметтердің тұтыну бағасының индексі 2%. Ақылы қызметтер 103,8% болған. Сонымен бірге азық түлік емес тауарлар тобы бойынша біз үкімет орнатқан 6,8% инфляция дәлізінің жоғары шегінен астық. Сонымен қатар жиын барысында айтылғандай, мемлекетпен бірлесе жұмыс атқаратын кәсіпкерлердің жобасында көбейту қажет. Бұл істерге алдағы уақытта кәсіпкерлерді ынталандыру шаралары жүргізілмек. Сондай-ақ импортты тауарларды отандық өнімдермен алмастыруда кезек күттірмес мәселе. Оған қоса экономика басқармасы тұрғындармен тығыз байланыс орнатуы тиіс. В плане учтен фактор влияния на ИПЦ инфляционных ожиданий населения и бизнеса. Жоспар жасау барысында бизнеспен көпшілікке әсер ететін инфляциялық қауіптерді де ескердік. Атап айтқанда ұлттық банктің жаңадан шыққан шешімдері бойынша үнемі халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек. Өнім өндірушілердің бәсекелестігін арттыруда бағаны тұрақтандырудың әсері зор. Сарапшы мамандар өнім өңдеуші кәсіпорындар мен шаруашылықтардың тауарын арттыруды ұсынды. Оған қоса жасыл керуен мен ауыл шаруашылық жәрмеңкесін жиі өткізу және азық-түлік қорын көбейтуде бағаны төмендетуге септігін тигізбек. Облыс әкімі ұсыныстар мен ескертулерді ескеріп, мемлекеттік мекемелердің қатысуымен бір аптаның ішінде жоспарды толықтыру тапсырды. Еще неделю с учетом сегодняшнего обсуждения доработайте. Тағы да бір апта уақыт беремін, жоспарды толықтырып жасаңыздар. Өзімізде өндірілетін тауарлар бола тұра неге біз импортты аламыз? Соның бәрі бағаның қымбаттауына әкеледі. Өңірдегі жағдайдың бәрін қараңыздар, салыстырыңыздар. Сонан соң тиісті уақытында шара қолданамыз. Ерлан Қошан барлық аудан қала әкімдеріне жан-жақты жағдайды анықтап, атқарылатын шараның бәрін жоспарға енгізу тапсырды. Облыс әкімінің айтуынша, халықпен есеп беру кездесуінде бағаның негізсіз өсуіне байланысты көптеген сұрақтар туындаған. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасы нақтылап берген 5 бірдей әлеуметтік бастаманы жер-жерде талқылау мен талдау жалғасып жатыр. Евгений Арсанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде облыстық мәслихаттың депутаты Бекзат Алтынбеков студенттермен кездесіп, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Сондай-ақ халық қалаулысы мемлекет басшысы ұсынған бастамалардың оңтайлы тұстарына тоқталып, маңыздылығын атап өтті. Президенттің 5 әлеуметтік бастамасының бірі қосымша 20 мың мемлекеттік оқу грантын бөлу. Бұл білім сапасын көтеріп, жастар үшін жоғары білімнің қол жетімділігін арттырады. Сондай-ақ жатақханалардың жағдайын жақсарту және студенттерді жатақханамен қамту мәселесін толықтай шешу жұмысы да жолға қойылмақ. Бүгінгі таңда жоғары оқу орындарында 54 мың студент мемлекет есебінен тегін білім алуда. Бұл жалпы білім алушылардың 30% құрайды. Енді биылдан бастап оқу грант тағы 20 мыңға көбейсе, бұл көрсеткіш одан әрі арта түспек. 11 мың техникалық ауыл шаруашылығына қажетті мамандықтарға беру керек екенін елбасымыз осы 5 әлеуметтік бастамада айтылды. Енді осыған дейін енді осы жобалардың іске асыру үшін не қажет? Әрине, оған тиянақты білім керек, ыждағаттылық керек, ізденімпазылық керек екендігін уақыттың өзі көрсетіп отыр. Сондықтан бүгінгі жастар мен не істеймін, не істей аламын,
маған үкімет не істейді деген ауыз ашқаннан көрі, жастар бүгінгі таңда осы мақсаттарды, осы ел басымыздың ұсынған 5 әлеуметтік бастамасында көрсетілген жақсы жағдайларды, қамқорлықтарды сезіне отырып, іздену қажет деп есептеймін. Кездесуге жиналған білім ордасының тәрбиеленушілері де елбасының жариялаған бастамасына қатысты өз пікірлерін білдіруде. Олардың пайымдауынша, заман талабы мен сұранысына сай кадрларды даярлау үшін оқу гранттарыны көбейтілу нарыққа қажетті мамандықты меңгергісі келетіндерге мол мүмкіндік ашпақ. Осы айтылған сөзде, айтылған насихат бойынша біз өзіміздің мемлекетімізге қызмет ететін азамат ретінде, азаматша ретінде өзіміздің кіпішімізді қалаймыз деп мен толықтай айта аламын. Мен ғана емес, біздің жастардың көбісі осы сеніммен келеді деген ойдамын. Президент жүктеген 5 негізгі тапсырманың әлеуметтік маңызы зор. Әсіресе білім гранттарының артуы жоғары оқу орындарына түсе алмай жүрген жастардың мәселесін шешіп, білікті кадр дайындауға мүмкіндік береді. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Президенттің әлеуметтік 5 бастамасындағы білім беру сапасын арттыру мәселесін қарағандылық жоғарғы оқу орындары да қолдайды. Елбасының үндеуінде айтылғандай, студенттерге қосымша бөлінетін 20 мың гранттың 11 мыңы техникалық мамандықтарға берілмек. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің басшылығы бұл жоба ғылым мен білімнің дамуына серпін беретінін айтуда. Елбасының бастамасында студенттерді жатақханамен қамтуда көрсетілген. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің жатақханасында 1500 студентке орын жетіспейді. Бүгінде 450 орындық жатақхана салу жоспарланды, сметалық жұмыстар жасалған. Техникалық оқу орнында 40 мамандық бойынша білім беріледі. Оған қоса елбасының тапсырмасымен пилоттық жоба бойынша заманауи салалар да оқытылады. Бізде күллі мамандықтар бар. Нұрсұлтан Әбішевич айтқандай, нанотехнология дейді, наноматериалы, потом робототехника деген бар, бізде мамандық, автоматизация деген мамандықтар бар, ақпараттық технология деген плюс айтылған, бізде 40 мамандық бар, соның ішінде осы саласы бойынша біз грантты игереміз. Университетте 10700 студент, 2000-дай магистрант пен докторант білім алады. 1000-ға жуық педагог бар. Аталмыш оқу орны ұлттық компаниялармен бірлесіп, түрлі ғылыми жобалар жүзеге асыруда. Онда студенттер, жас мамандар тәжірибе алмасады, ғалымдар еңбек етеді. Енді университеттегі осы жас мамандарды ипотека арқылы баспанамен қамту да елбасы бастамасы аясында атқарылмақ. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Жезқазған қаласының тұрғыны жалған ақша жасаумен айналысқан. Облыстық ішкі істер басқармасының ұйымдасқан қылмысқа қарсы тобы жедел іздестіру барысында күдіктіні ұстады. Бұл іс қылмыстық заңның 231-ші бабы бойынша тіркелген. Жезқазған қалалық полициясына ақпанның 10 күні 1962 жылғы әйел адам жалған ақша алып алданып қалғанын айтып шағымданған. Оған қала базарында танымайтын адам келіп, ірі ақшасын айырып беруді сұраған. Сондай-ақ 11 күні тағы бір ер адам алаяқ қалданып қалғаны жайында тәртіп сақшыларына арызданыпты. Тексеріс барысында күдіктіден 2 купюра қолдан жасалған 100 ақш доллары табылды. Сонымен қатар 49500 теңге көлемінде 500-2000 теңге аралығындағы купюралар тәркіленді. Жедел іздестіру шаралары барысында ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлерімен құрықталған Жезқазған қаласының тұрғыны мойындау көрсетпелерін берді. Сондай-ақ оның тұрғылықты мекен жайын тексеру барысында айғақ заттар табылды. Қазіргі таңда тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеуге дейінгі амалдар жүргізілуде.
Олыстың ұлы күні Наурыз мейрамына арнап, облыстың кітапханалар мен музейлерінде әз Наурыз керуені атты арнайы жоба бастау алды. Оған мұрындық болған Қарағанды облысының мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасы. Ең алғашқылары болып, Гоголь атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасы Наурыз ұлттық мұра кітап экспозициясын ұйымдастырды. Онда қазақ халқының салт-дәстүрлері мен ұлттық ойындары оқырман назарына ұсынылып таныстырылды. Тәрбиелік мәні бар кітап көрмесі Наурыз Дума ананымен ашылды. Содан соң әдіскерлер жиналған мектеп оқушыларына кітапхана қорындағы тамаша туындылармен толығырақ таныстырды. Ондағы мақсат қазақтың төлмерекесінің шығу тарихы жайлы кеніне мағлұмат беру. Жалпы Гоголь атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасы жылына 21 мыңнан астам оқырманға қызмет көрсетеді. Ал ондағы кітап қоры 400 мыңнан асады. Облыстық Гоголь атындағы кітапхана облысымыздағы ең үлкен бас кітапхана болып табылады. Бұл жерде кітап қоры үлкен. Жалпы төл мерекеміз туралы кітап қоры арқылы халыққа түсініктеме беріледі. Осы жерге келіп қала тұрғындары және қонақтары кітап қоры арқылы көрмеде қойылған кітаптар арқылы Наурыз мерекесінің шығу тарихын, жалпы қандай мақсатта қойылады, оның жаңағы Наурызда қойылатын жаңағы өткізілетін салт-дәстүрлеріміз ұлықталатын жалпы тағамдардың қандай түрлері қойылады, сонымен қатар жаңағы тарихы туралы жалпы мәліметтер алып танысалады. Сондай-ақ келген қонақтармен викториналық ойындар өткізді. Онда ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамына қатысты қызықты сұрақтар қойылып, өскелең ұрпақтың қаншалықты қазақ халқының мәдениетімен таныс екенін тексерді. Әз Наурыз керуені әрі қарай Абай атындағы Қарағанды облыстық балалар және Жайық Бектұров атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханаларында жалғасын таппақ. Ол жерде де кітап көрмесі ұйымдастырылады. Сондай-ақ жас оқырмандар қазақтың ұлттық ойындарын ойнап өзара сайысқа түседі. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік күзет қызметі жастарды өз қатарына шақырады. Қабылданғандар таңдаулы айбын және батырсынды президенттік бөлімшелердің жауынгері болмақ. Қабылдау шаралары облыстық қорғаныс департаментінде өтеді. Айбын және батыр полктерінде әскери борышты өтеу оңайға соқпасы анық. Себебі аталмыш бөлімшелердің жауынгерлері мемлекет басшысының және басқа да жоғары шенділердің қатысуымен өтетін түрлі шаралардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Сондықтан да мемлекеттік күзет қызметіне физикалық әл-ауқаты мен қабілеті жоғары, бойы 180 сантиметрден кем емес, психологиялық тұрғыдан шыдамды таңдаулылар ғана қабылданады. Президенттік полктың қатарына еріктілерді тарту, олардың патриоттық рухын көтеру мақсатында Қорғаныс департаменті дайындаған бейнебаян көрсетілді. Бейнебаянда мемлекеттік күзет қызметінің қиын әрі қызықты екені көрсетілген. Дәл осы жерде мен өзіммен пікірлес, үзеңгілес адамдарды жолықтырдым. Мемлекет басшысының қатысуымен өтетін протоколды іс-шараларды жоғары деңгейде өткізу біздің негізгі міндетіміз. Еске сала кетсек, әскерге шақыру науқаны Наурыздың бірінен басталған болатын. Облысымыздың қорғаныс департаментінің мәлімдеуінше, қазіргі уақытта үміткерлер арнайы медициналық комиссиядан өтіп, командаларға жасақталып жатыр. Жоспарға сәйкес, қарулы күштер қатарына 17 мың сарбаз қабылданбақ және аймағымыздан қабылданған жауынгерлер отан алдындағы борышын өтеу үшін республикамыздың әр өңіріне аттанады. Ерік Нарын, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Сарыарқа хоккей клубы үшін биылғы маусым аяқталды. Новокузнецк Металлург командасының жеңіліс тапқан жерлестеріміз жоғарғы хоккей лигасының плей-офф кезеңінің 1-8 финалынан сүрінді. Кеншілер ұжымының бас жаттықтырушысы Дмитрий Крамаренконың айтуынша, мұндай сәтсіздік команда тарихында болмаған. Бұл бейне кадрлар 4 жыл бұрынғы жерлестеріміздің Ресейдің ең жоғарғы хоккей лигасындағы барлық командаларды жеңіп, Братина кубығының иегері болған бақытты сәтті еске салады. Бұл жетістікке әлі күнге дейін бірде-бір қазақстандық команда қол жеткізген жоқ.
Ал бұйылғы плей-офф кезеңінің 1-8 финалындағы сәтсіздікке келетін болсақ, наурыздың 9 күні Новокузнецк Металлургке қарсы ойнаған жерлестеріміз 1-2 есебімен ұтылып қалды. Мұндай сәтсіздік Сарыарқа командасының тарихында болмаған, дейді клубтың бас жаттықтырушысы. Шынында да бүгінгі таңға дейін Арқа жігіттері плей-офф кезеңіндегі 1-8 ойындарында әрдайым жеңіске жеткен еді. Закончилось, к сожалению, для нас. Өкінішке орай, біз үшін бұл маусым аяқталды. Бірден айту қиын. Осы маусым үшін жігіттерге рахмет айтқым келеді. Барлық айдында бізге қолдау көрсеткен жанкүйерлерге де рахмет. Маусымдағы сәтсіздік үшін ешкімге кінә тақпаймын. Бәріне тек өзім кінәлімін. 2017-2018 маусымындағы жерлестеріміздің қол жеткізген нәтижесіне ешкімнің көңілі толмады. Ал былтырғы маусымда Сарыарқа ұжымы плей-офф кезеңінің ширек финалына дейін жеткен еді. Шыны керек, өткен жылғы біріншілік жерлестерімізге оңайға соққан жоқ. Себебі маусымның бел ортасына келгенде клубтың басшылығы жаттықтырушыны ауыстырған болатын. Жаңа бапкер болып 39 жастағы Дмитрий Крамаренко тағайындалды. Ол келгеннен бастап команданың жағдайы көтерілгендей болды. Себебі жаңа тәлімге тағайындалғаны кейін Сарыарқа қатарынан 7 ойында жеңіске жетті. Ал биылғы маусымдағы сәтсіздік үшін команда жаттықтырушысы тек өзін кінәлайды. Большое спасибо отдельное жонам. Алдымен ойыншылардың отбасыларына үлкен алғыс білдіремін. Клубтың басшылығына да үлкен рахмет. Бірақ өкінішке орай олардың артқан сенімін ақтай алмадым. Сондай-ақ бізге қолдау көрсеткен жанкүйерлердің көңілін қалдырғанымыз үшін де олардан кешірім өтінемін. Бірақ өмір жалғасып жатыр. Келесі жылы біз жақсы дайындықпен жоғары нәтижелерге қол жеткіземіз. Маусым аяқталды. Енді клуб басшылығы және жаттықтырушылар штабы 2018-2019 жылдағы жаңа маусым үшін жаңа стратегия дайындайды. Ал ойыншылар болса демалысқа шығады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақ тағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтында таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.